Саламатсыздар ма? Пән физиканы оқыту әдістемесі. Дәріс тақырыбы. Физика пәнін мектепте оқытудың негізгі міндеттері. Сабақ жоспарына тоқталатын болсақ, бірінші. Физиканы оқыту әдістемесі педагогикалық ғылым. Оның зерттейтін мәселелермен зерттеу әдістері. Екінші. Физиканы оқыту әдістемесінің физикамен, философиямен, психологиямен байланысы. Үшінші, мектеп білім дамуының қазіргі заманғы кезеңіндегі физика әдістемесінің міндеттері. Төртінші, физика ғылымының негіздерін меңгеру, оқушылардың ойлауын дамыту және дүниеге ғылыми көзқарасын қалыптастыру, политехникалық білім беру. Мектепте білім беру ісінде физика пәнінің алатын орны физика ғылымының қазіргі қоғам өміріндегі маңызымен, оның ғылыми техникалық прогрестің даму қарқынына шешуші ықпалын тигізетін және азаматтық мәдениеттің маңызды құраушысы ретінде анықталады. Физиканы оқыту әдістемесі негізінен мектеп үшін мынадай қажетті мәселелерді шешудің жолдарын қарастырады. Біріншіден, мектеп физика пәнінің әрбір басқыштарында оқытылатын оқу материалдарының көлемін және мазмұнын анықтау. Екіншіден, оқу материалын баяндаудың жүйелігін анықтау. Оқытылатын материалдың бірізділігі. Үшіншіден, оқушылардың оқу материалын оңай меңгеруінің тиімді әдістері мен тәсілдері. Және мұғалімнің әртүрлі әдістемелік түсіндіру амалдарын көрсету. Төртінші, бағдарламалық материалдарды оқушылардың берік игеруін қамтамасыз ететіндей физиканы оқытудың қажетті материалдық техникалық базасын анықтау. Бесінші, физиканы тереңдетіп оқытуға мүмкіндік туғызатындай сыныптан тыс жұмыстарды ұйымдастыру мен өткізудің әдістемесін көрсету. Алтыншы, мектепте физиканы оқыту процесінде өткізілетін тәлім-тәрбие жұмыстарға бағыт-бағдар беру. Сонымен қатар, оқушылардың эксперименттік білімдермен іскерліктерін және дағдыларын қалыптастырудың жолдарын көрсету. Мұның барлығын жинақтап, физиканы оқыту әдістемесінің ең басты міндеттерін қысқаша мынадай сұлба түрінде көрсетуге, өрнектеуге болады. Физиканы оқыту әдістемесі. Оқытудың мақсаты не үшін оқытамыз, оқытудың мазмұны нені оқытамыз, әдісі қалай оқытамыз деген жалпы үш сұраққа жауап береді. Физиканы оқыту әдістемесінің зерттеу нысаны, зерттеу пәні үнемі өзгеріп отырады. Себебі мектеп қоғамның әлеуметтік тапсырысын орындайды. Мектептегі білім берудің мақсаты қоғамның қажеттілігіне байланысты өзгеріп отырады. Ал білім мазмұны білім беру мақсатына тікелей байланысты. Физика курсының мазмұны физика ғылымының даму деңгейіне, оқушылардың психологиялық педагогикалық даму ерекшеліктеріне, ақпараттық ортаның даму деңгейіне байланысты. Физиканы оқытудың әдістемесі басқа ғылымдармен тығыз байланысты. Бұл байланысты біз физика курсының мазмұнынан, оны оқытудың әдістерінен көреміз. Бұл байланыс мына сұлбадан көрінеді. Физиканы оқытудың әдістемесі физика, психология, педагогика, философия, логика, техникалық ғылымдармен тығыз байланысты. Сонымен қатар, физиканың табиғатты танып білуде химия, биология, география, астрономия алатын орны ерекше. Сондықтан да физика мектепте политехникалық білім беретін пән болып табылады. Мектепте физиканы оқыту кезеңінде оқушыларға білім беру, оларды жан-жақты дамыту, тәрбиелеу сияқты негізгі үш мақсат атқарылады. Осы үш мақсатқа тоқталып өтетін болсақ, ол физиканы оқытудың білімділік мақсаты, екінші ол физиканы оқытудың тәрбиелік мақсаты, үшінші физиканы оқытудың дамытушылық мақсаты. Енді осы үш мақсатқа жеке-жеке тоқталып өтейік. Физиканы оқытудың білімділік мақсаты. Біріншіден, физика ғылымының негізімен, оның негізгі ұғымдарымен, заңдарымен, теориясымен таныстыру. Екіншіден, оқушылардың санасында қоршаған әлемнің жаратылыстану ғылыми көрінісінің қалыптастыру. Үшіншіден, жаратылыстану ғылыми зерттеулердің негізгі әдістемелерін меңгерту.
Төртінші политехникалық білім беру. Екінші мақсатқа тоқталатын болсақ, ол физиканы оқытудың тәрбиелік мақсаты. Біріншіден, диалектикалық материалистік дүниетанымды қалыптастыру. Екінші, оқушыларды танымдық және практикалық іс-әрекетте дұрыс методологиялық тәсіл жасауға үйрету. Үшіншіден, еңбекке, ынталылыққа және қиындықтарды жеңуде табандылыққа тәрбиелеу. Физиканы оқытудың дамытушылық мақсатына тоқталып өтейік. Біріншіден, оқушылардың логикалық ойлау қабілетін дамыту. Индуктивтік, дедуктивтік ұқсастық бойынша ой құрғыртуды пайдалана білу. Екіншіден, физика ғылымының құрылымын түсіндіруді қалыптастыру. Үшіншіден, физикалық теориялардың, олардың элементтерінің, ұғымдарының, модельдердің, заңдардың қолдану шекаралары туралы білімді қалыптастыру. Төртінші, белгілі теориялық қағидаларды, математикалық аппараттарды, график әдістерді, анықтамалық әдебиеттерді, есептеу техникасын пайдаланып, есептер шығара білуді дамыту. Бесінші, физикалық құбылыстардың жұмыс принципін, құрылысын біліп, оларды пайдалана отырып, өлшеу нәтижелерін өңдеу және өлшеулердің қателіктерін анықтап, осы жасалған эксперименттерге қорытынды жасай білу, эксперименттер жүргізу икемдігін дамыту. Алтыншыдан қарапайым техникалық қабілеттерді дамыту. Қазіргі уақытта физикалық білім беру жүйесі негізгі мектептің 7-8 9 сыныптарындағы физика курсында және бағдарлық мектептің 10-11 сыныптарындағы физика курсында дамуда. Білім беру туралы заңға сәйкес орта білім беру мектептерінің жоғары сыныптары бағдарлық сыныптар болып табылады. Қазіргі кезде Қазақстан Республикасында екі бағдарлық бағыт жұмыс істейді. Олар жаратылыстану математикалық және қоғамдық гуманитарлық. Физиканы оқыту әдістемесінің тарихында біздің елімізде төрт түрлі өзгеріс болды. Олар сызықты, шеңберлі, сатылы, күрделі шеңберлі. Енді осыларға жеке-жеке тоқталып өтейік. Физика курсының сызықты түрдегі құрылымы. Мұнда әрбір физика бөліміндегі материалдар толық оқытылып, онан кейін қайталанбайды. Ал физика курсының шеңберлі құрылымы, мұнда керісінше физиканың барлық бөлімдері екі реттен қайталанып оқытылады. Бірінші шеңберде физиканың барлық бөлімінің ең қарапайым ұғымдары, ал екінші шеңберде физиканың барлық бөлімі, соның ішінде бірінші шеңбердің материалдары да бар. Екінші шеңбердің материалдарында біріншімен салыстырғанда физикалық теориялар кең қамтылған. Математикалық есептеулер қолданылып, және жалпылау, абстракциялау кең қолданылады. Физика курсының сатылы құрылымы. Осы екі құрылымның жақсы жақтары сызықты құрылымнан материалдық жүйелі түрде берілуі. Шеңберлі құрылымнан оқушылардың жас ерекшеліктерінің ескерілуі алынып жасалынған. Бірінші сатыда 7-8 сыныптарда физиканың қарапайым элементтері оқытылады. Бір рет оқытылған материал қайталанбайды. Мысалы, гидростатика элементтерімен 7 сыныпта, ал гидродинамика және тізбек бөлігі үшін Ом заңы 8 сыныпта, ал толық тізбекке арналған Ом заңы 9 сыныпта ғана оқытылады. Екінші сатысында 9-11 сыныптар аралығында механика, молекулалық физика, электродинамика, оптика, атомдық және кванттық физика бөлімдері қамтылған. Физика курсының күрделі шеңберлі құрылымы. Жаңа бағдарламаға байланысты 7-8 және 9 сыныптарда физиканың барлық бөлімдері толық қамтылып оқытылады. Бұл бүгінгі күн талабына сай базалық білім мазмұнын береді. Ол қоршаған әлемнің физикалық бейнесін ашуға негізделген. Мұнда физика мен астрономия пәндері интеграцияланған болып табылады. Бірінші шеңбер 7-8-9 сыныптар негізгі мектеп. Екінші шеңбер бағдарлы мектепте оқытылады. Оқу пәні бойынша глоссарийларға тоқталып кетейік.
Оқыту әдісі, оқу тәрбие жұмыстарының алдында тұрған міндеттерді дұрыс орындау үшін мұғалім мен оқушылардың бірлесіп жұмыс істеу үшін қолданылатын тәсілдері. Оқыту әдістемесі, оқушыларға білім беру, танымын арттыру және дамыту, дағдыландыру мақсатында оқушылардың қолданатын тәсіл амалдары мен құралдарының жиынтығы. Оқытуды дифференциациялау оқушылардың жеке шығармашылық және қызығушылық қабілеттерін ескере өтетін оқу процесін ұйымдастыру. Оқытудың сөздік әдісі, материалды баяндаудың сөздік әдісі әңгімелеу, түсіндіру, әңгімелесу, дәріс. Сондай-ақ кітаппен жұмыс істеу. Оқулықпен, хрестоматиямен, анықтамалық құралдармен, дидактикалық материалдармен және тағы басқа. Оқыту тәсілі, оқыту әдісінің элементі. Жоспарды хабарлау, оқушылардың зейнін сабаққа аудару, оқушылардың мұғалім көрсеткен іс-қимылдарды қайталауы, ақыл-ой жұмыстарды тәсілге жатады. Оқыту технологиясы. Бұл оқыту формалары және тәсілдері, әдістері. Оқытудың компьютерлік технологиясы. Бұл техникалық құрал, компьютер болып табылатын оқыту жүйесі. Оқу эксперименті. Арнаулы құрал жабдықтардың көмегімен сабақта физикалық құбылысты немесе заңдылықты көрсету. Демонстрация. Бұл мұғалімнің физикалық құбылыстарды және олардың арасындағы байланысты көрсетуі. Дидактика. Педагогиканың бір саласы. Оқыту үрдісіндегі негізгі теориялық ұйымдасуын, заңдылықтарын, принциптерін, әдістерін зерттейді. Есептерді шығару технологиясы. Есептің шартында берілген және ізделініп отырған шамалар арасындағы байланысты тағайындайтын, есептің жауабына әкелетін амал, дар мен тәсілдер жиынтығы. Сабақ. Бұл мұғалім дәл тағайындалған уақыт мезетінде оқушылардың тұрақты танымдық іскерлік топтарын басқаратын оқытудың ұйымдастырылған формасы. Сөздік әдістер. Мұғалімнің материалды баяндап беруі. Сынақ. Сабақ уақытында ұйымдастырылатын оқушылардың білімдері мен іскерліктерін тексерудің жалпы формасы. Сыныптан тыс тәжірибелер мен бақылаулар. Күнделікті ортада, табиғатта, ауыл шаруашылық өндірістерінде оқушылардың үйінде орындайтын қарапайым тәжірибелері. Күнтізбелік тақырыптық жоспар. Бұл оқу материалының әрбір тақырыбын сабақтар бойынша бөлу. Көрнекілік әдістер. Көрнекі құралдарды көрсету. Оны кинофильмдер мен диафильмдерді көрсету. Түсіндіру. Мұғалімнің жаңа ақпаратты дәлелдеп, негіздеп, талдап түсіндіруі. Проблемалық оқыту. Бұл мұғалімнің оқу проблемаларын алға қою және проблемалық жағдай жасау. Оқушылардың оқу проблемаларын шешудегі оқу қызметін басқару жөніндегі қызметі. Физиканы оқыту әдістемесі. Физиканы оқытудың дидактикалық принциптерінің қосымшасы болып табылатын педагогикалық ғылым. Физиканы оқыту пәні. Физиканы оқыту процесінде оқушылардың дамыту мен тәрбиелеудегі физиканы оқытудың теориясы мен практикасы. Физикалық эксперимент әдісі. Мұғалімнің демонстрациялық тәжірибе жасап көрсетуі. Оқушылардың тәжірибе және практикалық жұмыстары. Зертханалық жұмыс, фронтал тәжірибелер, физикалық практикум. Физикалық есептерді шығаруға үйрету технологиясы. Оқушыларға есеп шығару дағдысын қалыптастыруға әкелетін тәсілдер жүйесі. Физикалық практикум. Зертханалық жұмыстардың күрделі түрі. Ол жоғары сыныптарда өткізіледі. Физикадан оқушылардың алатын білім дағдыларын, іскерліктерін тексеру әдістері. Бақылау жұмысы, физикалық диктант, карточкалар, зертханалық жұмысты бағалау. Пысықтау сұрақтары. Бірінші, физика пәнін оқытудың мақсаттары қандай? Екінші, мектепте физиканы сапалы оқытудың басты шартын атаңыз. Үшінші,
Физиканы оқыту әдістемесінің өзекті мәселелері қандай? Төртінші, физикалық ойлау дегенді қалай түсінесіңіз? Бесінші, оқушылардың ғылыми техникалық ойлауы дегенді қалай түсінесіздер? Және де алтыншы, оқушылардың ойлауын дамыту қалай жүзеге асады? Осымен дәріс аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.